Бүгін адамзат тарихына өшпес сыз қалдырған екінші дүниежүзілік соғыстың дүмпуі басылып, олы женістің салтанат құрғанына 78 жыл толды. Қанша жыл өтсе де, сұрапыл соғыс жылдарындағы естеліктер ұрпақтан ұрпаққа жүректен жүрекке жетіп жаңғыра түсуде. Соғыс қасіретпен қайғыны еске түсірумен қатар қан майдандағы шайқастар мен ерен ерліктердің де естелігі. Бұл жеңіс жаңғырығы. Бүгін Алматы облысында майдан даласында жанқиярлықпен шайқасқан, тылда жанкешті еңбек еткен жандарға ерекше құрмет көрсетіліп, соғыстан қайтпай қалған майдангерлерді еске алды. Орталық алаңдағы даңқ мемориалына гүл шоқтары қойылып, халық бір сәт бейбіт өмір сыйлаған батырлар рухына тағзым етті. Шара жеңіс күніне арналған мерекелік кешпен жалғасты. Онда әскери техника көрмесі ұйымдастырылып, көптің назарына ұсынылды. Мұнымен қоса патриоттық әндер шырқалды. Жеңіс таңын жақындатуға қазақстандықтардың қосқан үлесі зор. Ұлы Отан соғысында иықтарына қаруларын асынып, жауға қарсы елімізден 1 300 000 сарбаз қатысқан. Олардың 500-ге жуығы ерлік көрсетіп, Кеңес одағының батыры атанды. Талғат Бигелдинов, Мәлік Ғабдулин, Мәншүк Мәметова, Әлия Молдағұлова, Нүркен Әбдіров қаһармандығы көпке үлгі. Міне, арада 78 жыл өтсе де батырлар ерлігі ел есінде. Концертте сөз алған Алматы облысының әкімі Марат Сұлтанғазиев өңір тұрғындарын маңызды күнмен құттықтап, тыныштық пен бейбіт заман тіледі. Баршаңызды Ұлы Отан соғысындағы жеңіс мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Осыдан 78 жыл бұрын әкелеріміз мен аталарымыз әлемді ауыр халге салған фашизмді талқандады. Сондықтан жеңіс күні аға буынның батырлығы мен қаһармандығын дәріптейтін халқымыздың бірлігін және қайсар рухын айшықтайтын мереке. Ол соғыста Кеңес одағының халқы батылдық пен төзімділіктің жарқын үлгісін көрсетті. Өкінішке қарай жыл санап қанды майданды көзбен көргендер саны азайып келеді. Алматы облысында қазірде 10 Ұлы Отан соғысының жауынгері тұрып жатыр. Өңір басшысы Марат Сұлтанғазиев Қонаев қаласындағы жалғыз ардагер апа Оксана Битебаеваға барды. Демидовна 21 жасында майдан даласына алынып, медбикелік қызмет атқарыпты. Өңір басшысы жылдағы дәстүрге сай жылы тілегін айтып, сый құрмет көрсетті. Хал жағдайын сұрасты. Мұнымен қоса Марат Елеусізұлы еңбекші қаза ауданында тұратын Ұлы Отан соғысы ардагеріне арнайы барды. Сұлтанбай Жарықбасов отан үшін от кешкендердің бірі, жасы 98-де. Ол 1943 жылдың қаңтарында Ташкенттегі мергендер курсында оқып, сәуір айында әскерге аттанады. Забайкалия майданындағы 25-ші қызыл тулы механикаландырылған бригаданың құрамында 1-ші батальонының 1-ші ротасының пулемет бөлімшесінің командирі болған. 1-ші дәрежелі отан соғысы орденімен және жеңістің мерейтойлық мерекелік медальдармен марапатталған. Ақсақал 8 баласынан немере, немерелерінен шөбере сүйіп отыр. Өмір жолы өнеге мен парасатқа толы қария кіндік қаны тамған Алға ауылында ауылдастарының ақылшысы болып ғұмыр кешуде. 7 жыл тұрдым. 3 жыл соғыс, 4 жыл былай. Содан мені шығарып салатын адам болған жоқ. Шешем кішкентай қызыменен емшекте қалды. Сонда мен пульминский вагонда жаңағы 180 мың балалармен бірге жатып, теріс қарап жатып, сол ойыма түсі де мұңайып жыладым. Осыдан аман есен соғыстан келсем, бала шағам көп болса деп. 57 жасында немере шөбірелерім бар, туған туысқан 90-дай адам бар. Өзіміздің әулетімізде. Жеңіс туын көтергелі ғасырға жуық уақыт өтсе де, майдангерлердің сұрапыл соғыс жылдарындағы фашизмге қарсы көрсеткен ерен ерліктері, қайтпас қайсарлықтары халық жадында мәңгі сақтала бермек.
Амина Кудайберген, Айдос Калиев, Жетсу арнасы, Алматы облысынан.